Демалыс күндері облыс орталығында мектеп жәрменкесі өтті. Жаңа оқу жылы қарсаңында ұйымдастырылған шараға қаламыздың 12 жеке кәсіпкер қатысты. Олар халыққа мектеп тауарларын арзан бағамен саудалады. Мектепке жол республикалық акциясы аясында өткен жәрменкеде болып қайтқан тілшіміз жалғастырсын. Лариса Оспанова мектеп жәрменкесінен таң сәріден келіпті. Қазір ол өзінің 4-ші сынып қабаратын қызына қажетті құрал жабдықтар қарауда. Нәзік жанды жолда қалатын дәптер, қалам, қарындаш мұнда әлдеқайда арзан дейді. Біз мектеп жәрменкесінің өтетінін кеше естідік. Содан соң бірден осында келуді ұйғардық. Шынымен де базарға қарағанда мұнда арзан тауарлар көп. Қаладағы басқа сауда орындарында дәптер 12 теңге болса, мұнда 9 теңге тұрады. Қазір қызыма дәптер мен сөмке аламын. Жаңа оқу жылы қарсаңында саудалығына келгендердің қатарында Арайгүл Мұқанова да бар. Ол осында екі бастаманың өтіп жатқанына қуанышты. Оқу жылы қарсаңында ата-аналарға балаларын мектепке дайындау барысында осындай жәрменкелердің өткізілуі өте дұрыс деп ойлаймын. Шынымен де бұл жәрменкедегі бағалар халыққа қолайлы. Жалпы жәрменкеге 12 жеке кәсіпкер қатысып отыр. Олардың бірі кеңселік тауарларды сатса, енді бірі халыққа киім-кешек ұсынды. Мәселен, Картышева жеке кәсіпкерлігі құрған сөреде оқушыға керектінің барлығы бар. Бізде мектепке қажет тауарлар молынан және барлығы да арзан. Мысалы, қыз балаға арналған мектеп формасы базарда 3,5 мың болса, бізде 2800 теңге тұрады. Рюкзактар 2000-нан басталады. Барлығының сапасы жақсы, келушілердің көңілінен шығуда. Айта кеткен жөн, аталмыш жәрменке мектепке жол республикалық акциясы аясында ұйымдастырылды. Республиканская акция «Дорога в школу». Акция аясында мектепке қажетті тауарларды саудалайтын жәрменке өткізуді жоспарладық. Бұл бастамаға қала кәсіпкерлері бірден келісті. Олардың тауарларының бағасы қалта көтерерлік, ал бұл өз кезегінде балалардың мектепке толықтай дайындалуына үлкен көмегін тигізеді. Алдағы уақыттарда дәл осындай жәрменке қаламызда тағы да ұйымдастырылмақ. Байболат Құлтанов, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна.